Екінші қазанда 5-ші шағын ауданда көлік ұрлау дерегі тіркелген. Жедел іздестіру шараларының нәтижесінде ұры бұлтартпас айғақтарымен ұсталып, жол талғамайтын көлік иесіне қайтарылды. Ал күдіктіге қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 188-ші бабы 4-ші бөлімі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Land Cruiser 200 автокөлігі 2-ші қазан күні кешкі сағат 22:00 шамасында ұрланған. Жедел іздестіру шараларының нәтижесінде 4-ші қазан күні Чкал көшесі бойындағы жеке үй жайында табылды. Көлікке ешқандай зақым келтірілмеген. Ал күдіктінің үстінен қылмыстық іс қозғалып қамауға алынды. Қазіргі таңда тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Аталған факт бойынша орнына жедел түрде жедел іздестіру тобы және криминалдық полиция, жергілікті полиция қызметкерлері басына барып өткізілген жедел іздестіру шаралары барысында аталған ауданда орналасқан бейне камераларды бақылау барысында аталған қылмыс ізін суытпай екі күнде ашылды. Ұрланған автокөлік иесіне қайтарылды. Қылмыс жасаған күдікті адамымыз ұсталып қамауға алынды. Облыс орталығында пәтер тонау қылмысы да азаймай тұр. Өткен жылы 440 пәтер тонау қылмысы тіркелсе, биылғы жылдың 9 айының қорытындысы бойынша 252 дерек тіркеліпті. Бір ғана мысал, 2017 жылы пәтер тоналып, осы кезге дейін қылмыскер ұсталмай келсе, жақында ол қамауға алынды. Күдіктінің айғақ заттары арқылы қылмысы дәлелдену үстінде. Ұрлық деген біздің Орал қаласының азаматымен, тұрғынымен жасалған, бұл бұдан бұрын бірнеше рет сотталған, аталған қылмыстар бойынша, басқа да қылмыстар бойынша пәтерден бүкіл қымбат заттарды, алтын, ақша, не қолы неге жетті, соның бәрін ұрлап алып кеткен. Ущерб өте көп онда. 10 миллиондай. Облыс орталығында алаяқтық әрекеттер де белең алып тұр. Сол себептен полиция қызметкерлері сақтық шараларын қатаң сақтауға шақырады. Лоқпан Елеу, Тарас Қажымов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық арнасы.